Кеш аркымбат көрөмөндөр, хабарыбызды көрүүгө чакырабыз. Компьютер өз кызыга, өз кудурети менен заманды бийлеп, күндөлүк турмушубузга көп колайлыктар акелүү менен төрлүй түсүп, даурен сап жүр десек те, анын адам боюндагы бир аз касиеттер менен кабилеттерди билдиртпей жоюп, тонап жатканы да шалган эмес. Адамнын кол менен жазуу кабилетин чегиндирип, әуелі байқамаса, ұлтқа жазуын ұмытатын қауіп төндіре жаздап, кісіні жалқаулыққа бой алдырып жатқаны да шеті көрініп қалған шындық. Сонымен компьютердің қолына айналып бара жатқан мынау дүниенің басын жұлып алғандай селт еткізіп, қолдың өнеріне қайта бір қайран қалдырайын деген шығар. Заманымыздың бір пара ойлы жастары, міне тыңдай беріңіз, ерлікке барабар бір қимыл көрсетті. Иә, қазақтың мәңгілік эстетикасы хатталған, көркем сөзбен жасалған энциклопедиясы Абай мен Абай жолын. 18 мың қаламның әр құбылысынан тобықтай түйін тауып айтқыш қазақтың ғажап мақал мәтелдерін көркем жазу мен 15 километрлік қағазға әшекейлеп жазып шыққан ол жастардың бойында Абай айтқан ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүректің қайсысы жоқ дей аласыз. Сүйініштен басқа айтарыңыз болмасты. Сонымен айтқалы отырғанымыз, таяуда Үрімші қаласында қазақ хұснихатшыларының тұңғыш кезекті ғылми талқа жиналысы және хұснихат көрмесі өтіп, күшті дүмпуіл тудырды.